Ел бойынша ломбард қалданып, полицияға арыз түсіргендердің саны 3000-ға жуықтаған. Олардың қатары әлі де көбеюі мүмкін, себебі алаяқтар мен келісімшарт жасасқандардың саны бұдан бірнеше есе көп көрінеді. Қаржы пирамидасы бұған дейінде талай жұртты сан соқтырған. Бірақ өткеннен сабақ ала қоймаппыз. Алаяқтар да сан түрлі қулыққа салады. Халыққа тиімді шартпен ломбард қызметін ұсынамыз деген бұл жолы. Осылай былтыр еліміздің бірнеше өңірінде бір мезгілде Гарант 24 ломбард, Эстет ломбард, Выгодный займ серіктестіктері құрылған. Сөйтіп көп ұзамай, яғни 5-6 айдың ішінде компания басшылары 5 миллиард 500 миллион теңгені қалтаға басып, ізім ғайым жоқ болды. Олардың 9-ына іздеу жарияланды, 13-і қамалды. Гарант 24 бойынша 9 қылмыстық қозғалды. Қаржы пирамида бойынша 200 қылмыстық кодексінің 217-ші бабы бойынша Мұрзабековке қарсы іздеу жарияланды. Қазіргі кезде іздестіру шаралар жүргізіліп жатыр. Компания өкілдері салымшыларды көптеп тарту үшін қазақстандық эстрада жұлдыздары мен спорт майталмандарын да тартқан. Қазір олардың алды халықтан кешірім сұрап әлек. Заңгерлердің айтуынша, жарнамаға сену сенбеу әркімнің өз еркі. Анығы ломбардқа ақша құюға үгіттегендер ешқандай жауапкершілікке тартылмайды. Многие известные лица в Казахстане. Ломбардты еліміздің танымал тұлғалары жарнамалады. Қарапайым халық соларға сендік дейді. Олар болса өзіміз алдандық дегенді алға тартады. Бұл жерде бар жауапкершілік құрылтайшы мен компания басшысына түсетіндігін айта кеткім келеді. Олардың салымшыларды тартып, ақша құйдыруға мүлдем құқы жоқ. Микроқаржылық қызмет туралы заңға сәйкес, ломбардтардың жеке тұлғаларға микрокредит беру қызметі 2020 жылғы 1 қаңтардан бастап микроқаржылық қызметке жатқызылған. Азаматтық кодекске сәйкес, ломбардтар халыққа шағын несие беруге ғана құқылы, ал халықтан ақшаны тек екінші деңгейлі банктер мен лицензиясы бар ұлттық почта операторы ғана ала алады. Бүгінгі күні тұтынушыларына 30-40%-ке дейін сыйақы төлеуге уәде берген серіктестіктерді қылмыстық жауапкершілікке тарту туралы 3000-ға жуық тұрғыннан өтініш келіп түскен. Құжаттарға қарағанда компаниялар 42 мыңнан астам адаммен шарт жасасқан. Бұл іске алаңдаушылық танытқан депутаттар қаржы ұйымдарына қатысты заңды қатаңдату керек деп санайды. Не себебімен қалай шыққан нәрсе? Мысалы, қандай біздің заңдарда кемшіліктер бар? Сол себебімен біз білгеннен кейін біз де сол себебімен ойлаймыз ғой, келеміз. Олармен отырып кездесіп, қандай өзгерістер енгізу керек? Олар өздерінің ойларын, ұсыныстарын бізге беру керек қой. Себебі болашақта ондай болмау үшін. Еске сала кетейік, ломбардтар осы жылдың 1-ші шілдесіне дейін қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінде есептік тіркеуден өтуі қажет. Ломбардтардың қызметін реттеуді олар содан кейін ғана бастайды. Ал тіркеуден өтпегендердің жұмысы заңсыз. Тағы бір ақпар. Бүгін Ішкі істер министрлігінің өкілдері желіде тарап кеткен елден кетуге мәжбүр болдым деген ер адамның видеосында тексерді. Оның Гарант 24 ломбардты құрушы 27 жастағы Аслан Мырзабеков екені анықталды. Қарлығаш Қайыпбекова, Асхат Қарақойшиев, Хабар 24.